Бақсы балгерлердің жарнамасына заңды түрде тыйым салу керек. Бұндай бастама Қырғызстанның жоғарғы кенешінде көтерілді. Жергілікті депутат Марлен Маматалиевтің айтуынша, халық бақсы мен көріпкел сымақтардың құрығына жиі ілініп жатыр. Халық қалаулысы өмірлік ауыр жағдайға түскен адамның басын айналдыру қиын шаруа емес дейді. Ал бақсы балгерлер адамның жолын ашып, жағдайын түзеп беруге тіпті кепілдік беретіндерін айтады. Бірақ ол ақылға қонымсыз, сондықтан оның жарнамасына да тыйым салу қажет. Осыған қатысты заң жобасы қоғамдық талқыға шығарылып та қойған. Енді елдің пікірі тыңдалады. Халық қалаулысы елдегі жарнама туралы заңда жекелеген тауарлардың жарнамасы деген түсінік барын айтады. Осының негізінде заң бұзушылық орын алса, жауапкершілік қарастырылған. Бірақ құжатта соқыр сенім қызметін көрсету деген атымен жоқ екен. Өмірден баз кешіп жүрген адам оның басындағы қайғы мен проблемаларды бір сәтте жоям дегенге оңай сенеді. Бұл сезімдермен ойнайтындар дәл осы бақсы балгерлер. Психологияның арқасында адамның санасын улайтындар өткенді айтып, болашақты болжаймын дейді. Озық технологиялар дамыған, көзі ашық қоғамда табиғатта жоқ тылсым күшке сенетіндердің бары өкінішті.